Парадокс COVID-19-дан емдейтін ақты дәрі жоқ. Ал дәріханаларда дәрі дефицит. Дүрліккен жұрт тегін дәріге талас. Атыраулықтарды алаңдатқан ахуал өзекті мәселе хабарында талқыланды. Тұрғындарға тегін шприц таратуға атсалысқан қоғам белсендісі Арман Хайруллин төлерна бағдарламасының тікелей толқынына скайп арқылы қосылды. Атыраулық белсендінің айтуынша дәрі дефицитін жеңу үшін атымтай азаматтардың көмегі ауадай қажет. Кәсіпкерлер бұл арқылы өздеріне сауап, өзгеге үміт сыйлайды. Біз көзімізбен көріп, қазір актуалды мәселеге айналған тақырыпқа келіп отырмыз. Жалпы осы алғашқы карантин кезінде наурыз айының соңынан басталған. Біздің мемлекет жалпы қазір Малышеваның эфирін көріп отырмыз. Ол жерде де осы мәселеге дөп ден қойып айтып отыр. Яғни біздің мемлекет осы барлық алдын алу шараларын ұйымдастыру керек еді, бірақ енді қазір біздер үкіметті сынап, мана билікті жамандап еш пайда таба алмаймыз қазір. Әрине сын айтылып жатыр, үлкен-үлкен түйе жүгіндей сындар айтылып жатыр. Бұның барлығын ертең тарқатуы болады деп ойлаймыз. Бағдарлама барысында көрермендер хаттарын жолдап ойларымен бөлісті. Көбісінің көңілін түсірген жайт дефициттен бөлек бар дәрінің бағасының аспандап кеткені. Қарапайым парацетамолды 700 теңгеге алған чектерін де жіберді. Арман Хайруллин бұл мәселеде жақын арада шешімін табатынын айтты. Чектерін сол бағанағы дәріхана мекен жайын жазып жіберсін, оның тексереді. Және тексеріс егер де шынымен де расталып жатса, онда акт толтырылып өзінің құзырлы органдарына іс шарасын алуға жіберіледі. 10 есе жоғарылатылған баға қазір біреудің қиын жағдайын пайдаланып одан қаражат жасауға мүлдем болмайды. Қалалық әкімдіктің жалпы мониторингтік тобы қазір құрылып жатыр, оның ішінен шақырту алдым. Иә, негізсіз ішкен дәрі ем болмай кесірін тигізеді. Дәріні дорбалап тасып қолдан дефицит жасамай мамандармен кеңесіп ем алған абзал, дейді ақ халаттылар. Ал жедел штаб жергілікті билік бәрі жеткілікті деп сендіруде. Дүрлікпей бірлікпен жеңейік бұл індетті. Нұржан Өмірбаев, Жұлдыз Қайратқызы, жаңалық қызметі.